Солтүстік Кореямен келіссөзге есік ашық. Бүгін Корея Республикасының жаңа президенті осындай мәлімдеме жасады. Юн Сок Йоль бүгін қызметіне кірісті. Өкілеттігінің алғашқы күні Оңтүстік Корея басшысы жаңа бастамалар енгізді. Мемлекет басшысының ұлықтау рәсіміне Сеулдегі меншікті тілшіміз Владислав Цой да қатысты. Сеул орталығындағы көне қоңыраудың сыңғыры Корея жаңа президентінің өкілеттігі туралы хабардар етті. Ол 20-шы мемлекет басшысы, сондықтан салтанатты рәсім Кореяның 20 құрметті азаматына сеніп тапсырылды. Олардың арасында ғалымдар, құтқарушылар және солтүстік Кореядан қашқан азаматтар бар. Юн Сок Йольдің қолдаушылары түн ортасында концерт берді. Арасында Америка туын ұстағандар болды. Өйткені Юн Америка Құрама Штаттарымен тығыз жұмыс істейтінін айтады. Кездейсоқ па, жоқ па, Джо Байденнің Сеулге сапары 21 мамырға жоспарланған. Президент Юн Сок Йоль халыққа жақын болдың тың тәсіліне көшті. Ол өз резиденциясын билеушілер 60 жыл бой отырған сарайдан қорғаныс министрлігіне алмастырды. Ежелгі сарай енді мұражайға айналмақ. Тағы бір ерекшелік. Президенттің жаңа кабинеті көшедегі адамға да көрініп тұрады. Инаугурация рәсіміне 40 мыңнан астам адам қатысты. Олардың көбі Юн Сок Йольдің солтүстік Кореямен қарым-қатынасы туралы сөздерін күтті. Шынында да ақш пен одақ құруды жақтаушының билікке келуіне солтүстігіндегі ағайындар мәзі емес, сондықтан бірнеше рет зымыран ұшыруды жүзеге асырып, келесі ядролық сынаққа дайындалып жатқан сияқты. Егер солтүстік Корея ядырлық дамуды тоқтатып, шыныменде ядырлық қарусыздандыруға кірсетін болса, біз оның экономикасы мен халқының өмір сүру сапасын айтарлықтай жақсартатын батыл жоспар ұсынуға әзірміз. Денуклеаризация Корея түбіндегі тыныштыққа және Азия мен әлемдегі бейбітшілікпен гүлденуге үлкен үлес қосады. Салтанатты шараға еліміздің азаматтары да қатысты. Қазақстан Корейлер қауымдастығының мүшелері ел экономикасына жаңа инвестиция тарту жөнінде келіссөздер жүргізеді. Генерал Хон Бомдоның сүйегі Корей жағына берілгеннен кейін екі ел арасындағы қарым-қатынас жаңа деңгейге көтерілді. Сейчас по плану у нас қазір бізде жоспар бойынша Қызылордадағы Хон Бомдо мемориалын қайта жаңғырту жұмыстары жүріп жатыр. Біз оны сол күйінде сақтадық. Келісімдерге сәйкес Хон Бомдо мұражайы ашылады. Мәдени, білім саласындағы ынтымақтастық жоспары көп. Юн ел үшін қиын уақытта қызметке кірісті. Ресей-Украина қақтығысына байланысты ұлттық валюта вона тез құлдырып барады. Өйткені Сеулдың Мәскеумен бірлескен жобалары көп. Оңтүстік пен солтүстік Корея арасындағы қақтығысында жақын арада шешілуі екі талай. Жаңа президент экономикалық дағдарыстан шығудың жолын ғылым, техника мен инновацияны дамытудан іздейді. Жоспарларды іске асыру үшін Юнның 5 жылдық бір президенттік мерзімі бар. Владислав Цой, Ольга Лян, хабар 24, Оңтүстік Корея.